Sağ olasın ama kıymetli okuyucular. Bugün biz matematik sabahından 145. sabahken tanısatın bulunduk. 145. sabahın birinci tapşırması. Есепті кесте бойынша шығар. Табиғат аясында демалу үшін раушанда бас киімнің екі түрі және футбол жейдесінің үш түрі бар. Олардың әр түрлі қанша жұп киім құрастыруға болады. Ол үшін бірінші әрбір бас киімге сәйкес қанша нұсқа бар екен қарастырып шығамыз. Birinci bu yerde buna bas kiyinmen, buna birinci futbolka kiyilet, o bir nuska. Buna yerde ikinci, buna yerde üç. Yani bir bas kiyimge üç nuska var. Kelesi bas kiyimge de del sonda üç nuska var. Sonda jalpı buna bas kiyinmen, buna bir ret, üç nuska. Buna bas kiyinmen, buna bir nuska. 2 nuska, 3 nuska bulat. O siyatı 6 nuska bulat. Jalpı 6 nuska. 1 de köbeydeyimiz. 3 de kosamız 1 köbeyde 3 den 6 bulat. Kelesi tapsırma. Kelesi tapsırma da esepti mümkündükler tarmağını kullanıp şağıtık. Yendi esepti keste kuru adismen şağır. Tabiat аясында демалғанда құратын шатырдың үш моделі бар және әрбір модельдер түрлі түсті олар ақ көк сары қызыл түстер табиғат аясында шатырдың неше нұсқасын қарауға болады модель көрсетілген түстермен оған енді кесте құрастыру керек бірінші модель міне екінші үшінші модель енді кесте құрастырамыз оған Birinci modelde ak düz, kök, sarı, kara degen 4 düz verilgen. Keste osu siyakta kurulad. Birinci model boyunca ak, kara, kök, sarı, kara, nemese kızıl osu 4 düz karastırılad. Ekinci modelde de dəlis olay bolad. Üçüncü modelde de dəlis olay bolad. Sonda, yani üçüncü şatırda. Әр біреуінде 4-4-ден, мұнада 4-ө бар, мұнада 4-ө бар, мұнада 4-ө бар. 4 көбейген 3 болады, 12 нұсқасы бар екен. Ол мұна жерде де көрсетілген, әр біреуінде мысалы мен 1-ге тиісті 4 нұсқа бар, 1, 2, 3, 4. 2-ге тиісті де 4 нұсқа бар. Ал мұна жерде біз кестесін құрастырдық. Кестесі осы тәсілмен құрастырылады. Келесі. Сырым мен әлия жазғы демалыстарын табиғат аясында өткізбек болды. Есептеуді тиімді тәсілмен орында. Өрнектердің мәнін өз суретімен орналастыр, сонда балалардың бұл орындарға қандай ретпен барғанын анықтайсыңдар дейді. Бірінші. Тиімді тәсілді орындау үшін, яғни 5 пен 20-ны көбейтеміз. 100 шығады. 5 пен 20-ны көбейтсек 100 шығады, оны 3-ке көбейтсек 300 болады. Тиімді тәсіл дегеніміз осы, яғни бізге оңай болатын көбейту кезінде, яғни оңай көбейтіліп жауап шығатын тәсілдер. Екіні 50-ге көбейтеміз, 100 шығады, 100-ді 7-ге көбейтеміз, 700. 5-ді 2-ге көбейтеміз, 10 болады, 10-ді 50-ге көбейтсек, 500 болады. 5-ді 60-ға көбейтеміз, 300, 300-ді 3-ге көбейтсек, 900. Өсі үретімен, яғни бірінші ең кішкентай 300, 500, 700, 900. Осылай ретретімен орындайсыңдар. Мынау бірінші, мынау екінші, мынау үшінші, мынау төртінші болады. Осы жерде суреттер, яғни ретретімен анықтап алуға мүмкіншілік бар. Суреттер және өрнектер бойынша есептер құрастыр дейді. Мына жерде шар болса керек, доп. Мынау теннисті қолданатын бір құрал. Шар 130 теңге, мынау 450 теңге екен. Шардан біреуін және мына теннисті болатын заттан біреуін алатын болсақ, бір-бірден яғни 130 және 450 деген сол бір-бірден аламыз деген сөз, ол екеуінің қосындысы болады, сонда 580 шығады. Екіншісінде
Ya tenisin na kuralım 2 ön aldım deydi. Yani 450'li 2 köbeydi kezinde. Mına jerde mına kuralın şardan kança tengege kımbat ekenin anıktoo üçün berilgen esep 450'den 130'da azaytamız. Azaytkan kезде 200 320 чыгат. Келесе 450 теңгеден мына заттан біреуі 130 теңгелік шардан екеуі деген сөз мынау. Мына 260 болады, қосамыз 710. Шардан 6 ол. Alt ol dediğimiz yani 600, 180, 780 bulalım. 3 şardın buna bir zattan kança tengege kımbat eken, yani arzan eken bilip alalımız gerek. 450'den 390'da azaytamız. Sonda 600 tenge şart. Osı sıyakta onda olar bolat. Келесі тапсырма 5-ші тапсырмада туристер көлге баруға жол ашықты. Олар сарқырамаға дейін 48 минут жол жүрді. Бұл барлық жолға кеткен уақыттың 4-тен 1 бөлігі. Туристер көлге дейін жолға қанша уақыт жұмсады деп сұрап тұр. Яғни 4-тен 1 бөлігі 48 минут екен. Демек 48-ді бөлеміз 1-ге көбейтеміз 4-ке. Сол кезде 48-ді 1-ге бөлсек 48 минут шығады. 4-ке көбейтеміз 160, ана жерде 32, 192 болады. Ол дегеніміз минутпен берілген, енді сағатпен өлшейтін болсақ 3 сағат 12 минут болады. Осыған кері есеп құрастырыңдар дейді. Кері есеп құрастыратын болсақ туристер 3 сағат 12 минутта Turistler 3 saat 12 minutta jüretin 3 saat 12 minut jüretin jolun 4'ten 1 bölgün jürp koydu. 4'ten 1 bölgün jürp koydu. Yani kança minut jol jürdü degen surak koysak bolat. Keri esep yani bul jerde. Ol üçin ne isteymiz? Agday 3 saat 12 minuttu minut aylandırmamız 192 bölüngen 4 көбейген 1 болады. Сол кезде жаңағы 48 минут шығады. Кері есеп осылай болады. Келесі тапсырмаға көшеміз. Келесі тапсырма. Есепті мүмкіндіктер тармағын қолданып шығар дейді. Мүмкіндіктер тармағын жаңа жоғарыда көрдік. Сол сияқты орындаймыз. Қайыңдырдан Саты ауылына баратын 3 жол бар. Ал Сатыдан Көлсайға баратын 4 жол бар. Қайыңдыдан Көлсайға Саты арқылы қанша тәсілмен баруға болады? Яғни бірінші қайыңдыдан 3 жол бар екен. Бірінші жол, екінші жол, үшінші жол. Ол жерден Саты ауылына барды. Саты ауылына жетіп барғаннан кейін осындай 3 жолмен Саты ауылына барады екен. Ол 3 жолдың ішінде Саты ауылынан Көлсайға баратын тағы 4 жол бар екен. Міне 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4 деп жазамыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4 деп жазамыз. Сонда айтылғаны бойынша мына да 4, мына да 4, мына да 4, сонда жалпы 12 тәсіл бар екен. Әр біреуінде. Жалпы, яғни әр бір жолмен жүріп шығатын болса, 12 тәсілмен анықталады. 4 көбейту 3 болады.